Хей, сәлем достар, сендермен бірге Алинұр. Бүгін бізде Стикманды ойнайтын боламыз. Кешіріңіздер, ертең деп менде сабақ болып кетті көп, сосын сабақ қараумен болдым. И сосын мына ойынды қарындасым ойнамай удалить береді, сосын қайтадан жаздым. Ал біз бастаймыз. Әдеттегідей сол қап-қара нәрсе ғой. Сол анандай 50 подписчикқа жинап тастадыңыздар, сонда анандай эфир ашылады екен. Менде 5-ақ қана подписчик екен ғой. 45 адам жете алмай жатыр ғой. Так, бастаймыз. Кейбір кезде мынау ескі ғой, уже 2024 жыл ғой қазір. И сосын соған байланысты мынау 2020, ой, жоқ, 2019 жылы шыққан. Содан бері қаншама жыл өтті ғой. Әлі бар ғой. Сосын мап андай жерлері көрсетпей қалады. Мына неме жеңілмей жатыр ма? Андай тупой заттарды беріп қойған ғой. Еще неме үш үштен береді. Ұқпаймын. Әзір жеңесін еще оны. Ты қозғалмай қалды. Так. Ертең анандай Амир деген баланы қосам. Ол менің мектептегі досым. Соны қосам. Андай Блокпост мобайлға мен егер де ойнап жүрген ойыным. Анау Плитскийға барсаңдар шығады Блокпост мобайл, әлде Блокпост деп тұр ма, ұқпаймын. Осылардың Сапреме дуэльсіз Стикман деп жазып қою керек еді, сонда атын жазып отырып. Эфирді қайдан асады десем, сөйтсем мен біліп алдым. Мә, бомба. Бомба ұшып кетті ма? Мә, дейді. Қашып жүрмін. Білмеймін. Ойбай, ойбай. Басын тақ етсе. Осы 3 минут өтіп кетті ма не? Ойбай, ойбай. Ну, бомбасымен алып кетті ғой. Айтпақшы, осындайды менің маскам бар. Мына қалқаннан. Просто Капитан Америка ма неме? Мен кейбірінің аттарын ұмытып кеткем. Әр кезде әрқалай видео түсіремін. Бір күнде 2 видео түсіремін. Мен бір күнде 2 видео түсіргенім жоқ қой вообще. Өтірік айта саламын. Может, маған сотка беріп жатса, мынау енді мамамның соткасы ғой. Сол кезде мен түсіретін шығармын. Тимей қалған ба? Егер де мен мына жақтан мастер болып кеткем. А сендер тіркеліп лайк басып кетіңдер және де комментарий қалдырыңдар. Тағы да қандай ойындар ойнаймыз, соны жазып кетіңдер. Бә, үлкейіп кеткен қалай. Ойбай, ойбай. Мына неме бұл бунгера, ой, білмеймін атын. Бун, мә, ұмытып қалдым. Бумеранг. Сонымен жеңіп тастады ғой. Реклама. Реклама. Осылай дауысын өсіп тастаймыз. Енді менде осындай тоқтататын жоқ видеоны. Тек қана осылай тоқтатады. Ал видеоны аяқтатып тастайды дегенім ғой. Ал видеоны тоқтатып қайтадан жалғастырмайды ғой. Мынада тек қана микрофон и сосын анандай видеоны аяқтау деген оға. Мына немене, мынау читер ма? Ойбай, өзім түсіп барамын ғой. Oh shit, oh shit. Шортстар түсу керек еді менде. Мен андай бірде бір рет шортс түсірмеппін еще. Телепорт. Мен осы істеп түсті. Ойбай. Ойбай, енді шығарып жатырмын ғой. Может, мен микрофон әкететін шығармын бір күні бір. О, спасибо. Ойбай, мына вот отыр бірақ, ха-ха-ха болды ғой. Читерский ғой, ха-ха. Охолева, Тито Фредди Фазбер, ар ар ар. Тито Фредди Фазбер, Тито Фредди Фазбер, Тито Фредди Фазбер, ар ар ар. О, мына күшті ғой. Скейтборд. Ой. Мына өзі деген қады өзінен өзі. Міне деп тұр. Бургер. Мен анандай не деуші еді? Анандай айтатын шығарсыздар. Эфирді қайдан жасады? Анау мынау. I knew it! I'm gonna win this! Yes! Yes, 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 yes. A little bit more. Let's go! Ух, ақыры микрофон дауысы бітті ау. Аудап кеткенсің ғой. Мына телепорт жаман. Ну, бір жақсысы өзенге құлатасың немесе лаваға құлатасың бар ғой. Аудап. Лаваға істейсің. И сосын өзің осылай кіріп кетесің соған. Болды ғой. О, сосын сен респект жасап кетесің. Кіреміз де осылай істейміз. Оуши, охо-хо, ана, прикинь, телепортпен жасап кеттім ғой. Айбай, ана мені өлтіріп тастайтын болды ғой. What the... Хо, анаған тисе. Делінеді ғой. Мынаны тоғын үлкейтесіз. Бә, мынау жаман аударады негізі. Бар ғой. Қызуы дәл тұрасың ғой, тұрмай. Денеңнен, басынан, бәр жерден атса, блин, ана жаман келтіреді ғой. Осылай ғой. Жизньнің барлығын алып тастайды. Кішкентай ғана жизнь қалдырады ғой. Болды ғой. Солай. Мына неме қиын болып отыр. Ойбай, осылай істеп қаламыз. Пойыз келе жатыр. Бә, анау тұрып қалды. О, маған помочь етті. Е, баршы, пойызға қос. Ана жаққа барады енді. Ана жақтан келеді. Мен сол үшін мына жақта тұрамын. Неге екенін білмеймін, андай осындай қысқа болады, астыға түсетінбіз. Ал қазір ше, no. Before the after дейді ғой солай. Анау ана жақта тұр ғой. О, мына осындай күшті ғой. Пятьдесят қызық. Ойбай, мына тимей қалды. Кешіріңіздер, мен ойбай, ойбай дей беремін. Просто әдет болып қалды. Кеттік. Ойбай, анау, ана читер. Анау мен астыға түсіріп жіберді менікін. Басысай. Уақыты басым өтмей. Реклама бола береді қайта-қайта. Бір ана. Ой. Анада 10, менде 15. Бұрында ең танымал автомат ол менің снайпер, и сосын бір ниндзя сияқты анандай оружие бар. Просто просто. Тигізе салды вот. Айтпақшы. Өзім сындырып жатырмын ғой. Мен Майнкрафт сияқты. Неге үстіге? Астыға кетіп тұр. Жоқ. Астыға түсіріп жіберді ғой ана. Try this. Мен анандай каналдарды шығармайтын анандай. Сіздерге қандай канал қажет, ұқпаймын бар вообще. Ойбай. Егер де бар ғой, стикмандарда баг болады. Андай төрт тілік ойнап жүргенбіз. Ол кезде мен осылай видео түсірмейтін. Басқандай. Сол кезде анандай үлкен балтамен осылай істеп-істеп, и сосын тағы етті, и сосын анау графикадан шығып кетті. Анау роботтар төбелесіп жатты ғой, сол жерде ғой. Графикадан шығып кетті. Ойбай, сол кезде ойыннан қайта шығуға тура келді ғой. Ол кезде мен 20 ұпай алып жатқам. И сосын сол ұпайым бекер кетті. Анау жай ғана мүсіндер қойып кетті. О, мынау сып кетті ғой. Өзім құлатып, өзім сып кеттім. Міне осы 20 ұпаймен келе жатқам. Сол кезде болды ғой. Осы маған ұнайтын ғой бір көпірде. Көпірді құлатам, и сосын мен ана сыртта тұрамын да, кук деп отырамын. И сосын ана осы көтеріліп кетеді да, анау қой салады. Тут, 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 тут. Мына кетті. Капитан Американың бәк шүкірмен тиді ғой. Жаман крыш болып отыр ғой. Мына басынан ұра бердім ғой, төмпештей. Мен де қолымды ұрдым. Мен осымен видеоны аяқтаймын. Бәріне сау болыңыздар деймін. Қандай ойындарды ойнаймын, соны жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.